Сыяғы экс-президент Атамбаевтың ақырқы билікті қалған кадры қатары саналған Бишкектен мэрі Албек Ибраимовта жақын арада соттылы тоқшойды. Себебі азыраға қарата улуттық қоопсуздық қызматы ТНК Дастан ачық акционердік компаниясына ішеніп берілген мүлікті иелеп алу фактысы бойынша қылмыш ішін қозғады. Бұрса Атамбаевтың таразатшысы аталған бұл адам аскердік бағыттағы ішқананы жетектеп тұрғанда ерес суммадағы ақша операциясын жүргізген екен. Бірақ ол өзіне қойылған айыптарды мойынға албай, қылмыш іші Ибраимовтан үстінен емес, атайын бұйымдарды сатып алу фактылары бойынша қозғалды. Біз ал іштің алқағында тақ түшіндірме беруге даярбыз деді. Аның айтымында, Дастан аскердік продукцияларды өндіргендіктен көп нәрсені ашық айтуға мүмкін емес. Ошондой эле шаар жетекчиси учурда көптөгөн ведомстволорду ушул сыяктуу текшерүүлөр жүрүп жаткандыктан, бул кылмыш ишинде саясий боёктор бар деп таккес айта албастыгын кошумчалады. УКМКнын маалыматы боюнча 2012 жылдын январь айында ТНК Дастан ачык акционердик компаниясынын башкармалыгынын төрагасы Албек Ибраимов менен Дастан Инжиниринг ЖЧКсынын башка директору Сасыбаева жалпы суммасы 533760 АКШ доллары суммасында 80 дана атайын буюмдарды сатып алып жеткирүү тууралуу келишим түзгөн. Ошондой эле муну менен ТНК Дастан ачык акционердик компаниясы жана Дастан Инжиниринг ЖЧКсынын ортосунда түзүлгөн баасы атайылып жогорулатылган келишимдин негизинде мамлекетке ири көлөмдөгү чыгым келтирилгени айтылган. Албек Ибраимовко карата мындан тышкары 9900 сомдук көчөттөр 2,7 гектар жердин Атамбаевко аялы аркылуу сатылышы сыяктуу да иштер күтүп турат. Булак жаңылорду.